Атырауда ассенизатор көлігінің 50 шақты жүргізушісі наразылыққа шықты. Қала аумағында кәріз суын төгетін жер тапшы деген олар жаңа нүкте ашуды талап етуде. Дизельдің қымбаттағанынан шаһар сыртына сабылу тиімсіз деген азаматтарға биліктегілер не дейді? Әріптесім анықтап көрді. Базынасын айтып жиналған тұрғындар күніне 4-5 үйдің лас суын жинайды. Кәріз жүйесінен шыққан қалдықты қаладан 10 шақырым жерге тасиды. Бұл қызмет үшін осыған дейін 8-9 мың теңге алса, сұйық отынның баттағасын бағасын 15 мыңға дейін аспандатқан. Соның өзінде қала аумағынан лас суды төгетін арнайы орын бөлуді талап етуде. Бізде семья асырап отық, бізде осы кәсіптен басқа бізде кәсіп жоқ осыдан басқа. Соған қарап отырық, осы бүкіл үйімізде семьямызда кредиттер бар, осы халықтың бәрі. Екінші нүкте ашып берсін, сосын біз де бағамызды түсіреміз қала бойынша. Енді міне көріп тұрсыз, сіздер арқылы жеткізбесек біз жеткізе алмаймыз сол жерге. Біз вода каналға барамыз. Я, болды, шығарып тастайды бізді. Биліктегілер қаланың сол жақ бөлігіндегі арнайы қондырғыға лас су құюға болмайды деп отыр, бірақ жүргізушілер оны пайдаланатындар бар деп ренжиді. Өзінің жоғарыда отырған таныстары, ағайындары, я болмаса тағы да бірдеңесінің көліктерін кіргізіп қойған, олар қаланың кәріз суын әкеліп төгіп жатыр. Біздер барсақ, ол жерде биобактерия бар, оған биобактерияға сендер май әкеліп төгесіңдер, кәріз суын, я болмаса тағы да бір химикат нәрсе әкеліп төгесіңдер дейді. Жақсы, біз оны түсінеміз. А енді водоканалдағы танысы бар адамдардың 20 шақты көлігі кіріп шығып жатыр ғой, ал олар таза су әкеліп төгіп жатқанда кімге біл? Су шығарғандармен кездесуге келген Атырау су арнасының өкілдері биліктегілерге ұсыныс бердік дейді. Ал жауапты басқармадағылар болса, дәл қазір басқа орын ашылмайтын алға тартты. Қазір мәселені шешу жолдарын қарастырып жатқан көрінеді. Енді болашақта қазір ұсыныс түсіп жатыр ғой, мына сол жақ жағалауға қабылдауға рұқсат етсін деп. Енді оны қазір тиісті мамандармен жиналып, бір шешімге келетін болармыз. Өйткені ол жерде онда қосымша жоба істеп, қосымша қондырғылар қою керек болады. Тазалайтын. Тумба, енді ол жерде отырып, тумба керек болады. Сосын ба жаңағы резервтік резервуарлар керек болады. Өйткені жаңағыдай айтып отырып, коммуналдық емес, басқалай қоспасы бар бір халықтар кетіп қалатын жағдай болып отса, бізде де резервный камера болу керек. Жаңағыдай басқа жаққа айдап жіберетін. Шенділер бір байланба келгенше жүргіншілерде басқа амал жоқ. Кәріз суын тазалау үшін қала сыртына сабылуға тура келеді. Нұрлыбек Батайбек, Байзақ, ТДК 42, Атырау.